Алматыдағы Қабанбай Батыр көшесінде орналасқан 138-ші үйдің күрделі жөндеу жұмысы толығымен аяқталды. Шаһар басшысы Ахметжан Есімов Гелиос компаниясы қаржысымен қайта жаңартылған үйде болып, біткен іске баға берді. Айтуынша, өрттен зардап шеккен үй тұрғындары үшін компания 135 миллион теңгеден аса қаржы жұмсаған. Мердігер компания межелі мерзімде ішкі-сыртқы жұмыстарды аяқтап, үйді толығымен бітірді. Ал ыстық су, газ, телефон жүйелері тұрғындар пәтерлеріне толық жайғасқан соң қосылады. Әр пәтерді үйелер талап талғамына сай сапалы әрі жылдан бітірген берекелі іске тұрғындар да риза. Я отхожу, аж горло перехватывает. Мынадай жаңа пәтерді көріп, қуаныштан жылағым келіп тұр. Алапат өрттен екі бөлмелі пәтеріміз түгелдей жанып кеткен. Жігіттерге рахмет, күні-түні демей еңбек етті. Аз уақытта жақсылап жасап берді. Енді Гелиос берген қаржыға өзіміз жиһаздар сатып аламыз. Бензовоздың иелері Гелиос компаниясы тиісті жұмыстардың бәрін аяқтады. Пәтерлердің бәрі дайын, қайтыс болып кеткен жүргізуші, оның семьясына қажетті көмек көрсетілді, қаржылық. Әйелі қазір жұмысқа орналасты осы Гелиос компаниясына. Енді біз ойлаймыз, жаңағы бізге құқық органдарының берген мәліметі бойынша оның кінәсі болған жоқ. Сондықтан да қала комиссиясына қарап, сол жүргізушіні біз мемлекеттік наградаға ұсындық.